Жылқының терісі негізі дүниеде ең қымбат мал терісінің ішіндегі тері. Жылқының қылынан жасалынатын дүниелерді енді айтып есептеу мүмкін емес адамға пайдалылық жағынан да. Сүйегі босамаса, мысалы басқа малдардың сүйегінен жасалынған сүйектен гөрі жылқының сүйегінен жасалынған кальций мен фосфор адамға ең пайдалы. Өзі дүниеде сүтті екіге бөледі. Казеин тобы, альбумин тобы дейді. Үш жерден ақ білсек болады да, сүттердің барлық казеин тобына жатады, екі-ақ түрлі сүт альбумин тобына жатады. Бұл ананың сүті, сосын биенің сүті да. Сонда екеуі альбумин тобына жатқаннан кейін екеуі де пісірілмей пайдаланады. Альбумин деген не нәрсе десе, казеин деген нәрсенің барлығы міндетті түрде пісіру керек, сосын кейін ғана пайдаланады да. Соған байланысты біз түсінуіміз керек та, бізге не нәрсе пайдалы. Мысалы, жаңа ғана туған сәби, оның ешқандай нәрсеге иммунитет қабілеті жоқ та, қарсы. Ананың сүтін ену арқылы ғана ол бүкіл ауруға да, өсуге де, өнуге де қабілеттілігі сол ананың сүтімен ғана беріледі да. Ал енді біз қазір иммунитетіміз түсті әртүрлі аурудан қалай көтереміз? Иммунитетті көтеретін енді анамыздың сүті жоқ қой. Яғни соған пара-пар биенің сүті ғана. Соны ғалымдар жазды. Енді мен дәрігер емеспін ғой. Бірақ дәрігер ғалымдар біздің ағаларымыз бар, жаңа айтып жатырмыз, Шарманов атамыз академик, ол кісінің өзі жасы 90-нан асып кетті. Одан кейін Сейітов Зұлқарнай деген ағамыз, ол кісі де 90-нан асып кетті. Міне одан кейін Абай Кенжебаев деген ағамыз бар, қымызбен зерттеу кандидаттық жұмыста, докторлық жұмыста Москвадан қорғаған жылқы сүтінің емдік қасиеттері жайында кітабы бар да. Бұл кісілердің барлығы 80-нан асып кетті, 90-нан асты да. Болды, бітті, ғылым жоғалды деген сөз да. Ал солардан қайта бізге қазір қалып отырған мен білетін жалғыз Бәйімбет Бақытжан деген ағамыз бар. Осы жерде президенттік жаңа больницаның қасында баста гастроэнтеролог дейді қасқана. Соған байланысты біз бұны сырттан жай ғана ойлаған жоқпыз. Мысалы, елдің бәрі жыл бойы саумал ішіп жүретін мүмкіндігі жоқ. Соған байланысты мен саумалды жасап шықтық. Осы бір саумалдың құны бүйтіп қарасаңыз, жаңа айтып жатырмын ғой, егер де біз әр отбасы 2 биеден ұстайтын болса, жылына $10,000-ға дейін кіріс кіргізеді екен, бір биеге $5,000-дан. Сонда бір семья 2 бие ғана асыраса да, жалпы семья кірісін кіргізеді. Ал бірақ бұрын біз белгілі бір уақытта саумал іштік, басқа уақытта мүмкіндік болған жоқ қой. Сол саумалды ешқандай жағдайын бұзбастан біз осыны капсулаға шығарып әкелдік. Неміс технологиясында өңделеді. Одан кейін айтады да, ойбай бізде қымыз ішейін демек. Міне қымызды да біз салдық. Өткенде бір журналист айтты да менің, сіз осы 20 жылда не нәрсеге қолыңыз жетті дейді да. Шынымен қарасам қырған еш нәрсем жоқ қой. Сосын айттым, мен есіме түсті, не болды? 20 жыл бойы мен білгенше елдің бәрі қымыз ішетін дедім да. Мен жеткен жетістігім қымызды жеуді үйретіп жатырмын деп ше. Сол сияқты мынау жейтін қымыз. Ал біз біз күнделікті тазаланамыз. Әртүрлі бактериялардан, аурулардан да биенің үстіне жететін дүние жоқ екен. Осы бүкіл жараларды ішкі сыртта мынау биенің үстінен жасалынған сабын балаларға арналғаны бар, үлкен кісілерге арналғаны бар. Сонымен қатар қазір соңғы кезде біз күнделікті пайдаланып шампунь, шашымыз түсіп біттік. Өйткені себебі шампунның құрамында сондай бір зиянды нәрсе бар, бүкіл шампунь содан жасалынады. Біз соған биенің үстінен да, ылғи мен айтам, уақытында жазады ғой, ханның ханшалары ақбоз биенің үстіне шомылдырған екен деген сияқты. Ал мен үшін қазақтың әр қызы ханшадан кем емес. Біз сол ханшаларымызды жуындырып, шайындырайық деп осындай дүние жасап жатқан жағдайымыз бар. Оның сыртында айтамыз, халалдың не, харамның не екенін айырмай кеттік. Біз осы жасап жатқан дүниелеріміздің барлығы халал. Соны халыққа үгіттеу арқылы. Бұл бір ғана өндіріс, мен айтайын деген, мен затыма жарнама жасап жатқан жоқпын дегенмен де да. Осы бір ғана өндірістің ашылуы бір ауылдағы 200 жылқының 2000 жылқыға жетуіне себепші болды да. Ал енді бұндай өндіріс біздің әр қазақтың ауылында болуымыз керек. Әр ауылдағы, мысалы осы өнімді әне күні біз статистика жасасақ, Қазақстанның 0,001% ғана пайдаланады екен да. Яғни бізде 19 миллион халық бар дейтін болсақ, әлі біздің 19 мың халыққа жетпеген екен осы дүние ше. Сонда, яғни оны мен жеткізе алмаймын. Сол үшін, жаңа экономикалық тілде айтқан кезде ылғи түсіндірем. Экономикада өз екіге бөлінеміз, не коммерция, не бизнес деп ше. Коммерция деген нәрсеміз бұл бақталастық. Ал бизнес деген ол бәсекелестік. Халықтың арасында бәсекелес болатын болса, біз дамимыз. А бақталастық болса, бір-біріміз қырып жоғатамыз. Жай тілге аударғанда ол іштарға екен. Сөзіңіз аузыңызға.
Ал сіз жылқының биенің уызын зерттеп көрдіңіз бе? Енді шын айтқан кезде көп адамдар осындай нәрсені қояды, иә. Өйткені деңізші, Иә. мысалы сол мен өзім көзім көрген нәрсені айтайын. Біз жылқыны айдап бара жатырмыз көктемде. Иә. Бие тоқ ата бастады, деревнені отарды тоқтаттық, жаңағы қосты тоқтаттық та бие туды. 3 сағаттан кейін ана құлын сен 1000 километр айдасаң ереді да ана. Уыздың күштілігі сонда. Енді мен сөйтіп жылқы айдап бара жатқан кезде бір осы жоғары жақта аман бір кісі хабарласып, маған бір жұтым уызын әкеліп берші дейді. Не болды десем, аллергияның емі сол екен. Аллергия ол қандай нәрсеге аллергия болса да анау жоқ қылады. Тағы да бір мысал айта кетейік, бұл жылқының төңірегінде әңгіме айтсақ, біз таңға дейін уақытымыз кетеді, иә. Құлын мүшесі бұзылмаған дейді да, құлын бір тоңбақпен туады дейді. Егер де атты жаратқан кезде ат шауып келгеннен кейін бір тастайтын ішінде болғаны болатын болса, бұл құлынның жаратылуында екен да. Сонда егер де құлын жаңа уызына жарымайтын болса, тоңбақ тастай алмайды екен. Тоңбақ тасталмаса, құлын өледі деген сөз да. Ал бірақ құлынның ішіне баратын, жаңа айтып отырмын ғой, адамның иммунитетін көтеретін керемет нәрсе осы биенің сүті. Сонда құлын туғанда ешқандай иммунитеті жоқ қой. Енесіне тойып алған құлын әрі қарай жаңа айтып отырмын 1000 шақырым айдаса да құламайды, сүрінбейді, жетеді да. Осы иммунитетті көтеруші, қозғаушы күш, жаңа айтып отырған сөзіңіздің жаны бар. Ассалаумағалейкум.